Елімізде кедейлік деңгейі бойынша өңірлер арасында Маңғыстау облысы екінші орында тұр. Былтырғы жылдың қорытындысымен жан басына шаққандағы орташа күнкөріс деңгейі 57 мың теңгені құраған. Ел экономикасына сүбелі үлес қосып отырған мұнайлы мекеннің өмір сүру көрсеткіші неліктен бұлай болды, тілшіміз зерделеп көрді. Ұлттық статистика бюросы өткен жылдың 4-90 бойынша ел тұрғындарының табысын есептеп, кедейлік деңгейі жоғары өңірлерді анықтады. Жүргізілген талдау нәтижесінде маңғыстаулықтардың 8,1% күнкөріс деңгейінен төмен табыс алатын болып шықты. В области обследуется 540 домашних. Бүгінде облыста 540 шаруашылық тіркелген, оның 270 Ақтауда, 60 Жаңаөзен қаласында. Ауыл және елді мекендердегі кедейлік деңгейі осы деректер негізінде есептелді. Алайда ұлттық статистика бюросының деректері бойынша ең жоғары жалақы Атырау және Маңғыстауда тіркелген. Бүгінде облыста ресми түрде 17 мыңнан астам тұрғын жұмыссыздардың есебінде тұр. Ал биыл жыл басынан бері 7 мың адам жұмысқа орналастырылыпты. Әркім әртүрлі ғой. Мұнайшылар мүмкін алатын болар. Басқа қарақалық ондай жалақы алмайды ғой. 200-ге жетпейтін болар. Менің жолдасым бюджетте істейді. 150-ден ақша саспайды. Мысалы, қара жұмыс жасайтындар бар. Күзетшілер бар, дүкеншілер, олардың 45-50-70 алады мысалы. Жалпы еліміз бойынша өткен жылдың 2-90-да іріктемелі зерттеу нәтижесімен кедейлік деңгейі 5,1% болған. Бұл 2021 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 0,13%-ға жоғары. Қазір кедейлік шегі ең төменгі күнкөріс деңгейінің 70%-на тең. Демек, қазір күнкөріс деңгейі 40,565 теңге болса, оның 70%-ы 28,397 теңге. Ал Маңғыстау халқының әлеуметтік жағдайын жақсарту үшін жыл соңына дейін халықты қолдау бағдарламалары жоспарланған. Өңірде 40,000-ға жуық адам жұмысқа орналастырылады деп жоспарлануда. Сағира Өдеп, Қызын Шылтан Нұржанов, Титар.